Армысыздар, ардақты азаматтар, отбасының тірегі елді бастар. Құтты болып мереке баршаңызға, бақ береке әкесінің отбасына. Құрметті әріптестер, бүгінгі күн сіздердің төл мерекелеріңіз 7 мамыр Отан қорғаушылар күні. Біздер әйелдер қауымымыз үшін біздің бақытымызда, берекемізде, отанымыздың тәуелсіздігін, еліміздің тыныштығын қорғап, бізге осындай бейбіт өмір сыйлап отырған сіздерді ер азаматтардың арқасы деп түсінеміз. Әрдайым отанға адал, елге қайырымды, отбасына мейірімді болыңыздар. Отбасыларыңызға амандық, береке бірлік, еңбекте жеміс пен шығармашылық табыс тілейміз. Бүгінгі 7 мамыр Отан қорғаушылар күні мерекелеріңізді шын жүректен құттықтаймыз. Жүректе адалдықтың ескен гүлін, ғажайып келешектің төккен үнін, ардақты ағаларға шын көңілден жолдаймыз алғыспенен сәлем бүгін. Жете бер аңсап күткен тілегіңе, қылаудай дақ түспесін жүрегіңе, отанның, ел жұртыңның мақтаны бол, алды бол қатарың бұл өмірде. Мейрамдарың құтты болсын жігіттер, болмасыншы көңілдеріңде күдіктер. Мейрамдарыңмен аға іні бауырлар, орындалсын алға қойған үміттер. Қазақ жігіті керемет қойрасында, жауапкершілік бар олардың басында. Өзге ұлттардың жігіттері не керек, кереметтей қазақ жігіті қасында. Тіп тұрғы бізді алда санарман, қазақ жігіті бақытқа тек жаралған. Қазақ жігіті Қытайдай көп жан емес, асыл олар аз боп қана таралған. Құрметті жігіттер, сіздерді 7 мамыр күнгі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Отан қорғаушылар күніне арналған қыздардың атынан құттықтауымызды, тілектерімізді қабыл алуларыңызды шын жүректен сұраймыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Сіздерге тілейтініміз дендеріңізге саулық, бастарыңызға аманшылық, бақыт, еңбектеріңізге табыс, отбасыларыңызға құт береке, елімізге бейбітшілік тілейміз. Уважаемые наши мужчины, я хочу поздравить вас с праздником, Днем Защитника Отечества. И в наше тяжелое и очень непростое время я хочу пожелать вам прежде всего здоровья. Будет здоровье, будут успехи, которые мы достигнем своим трудом и умением. Я хочу пожелать вам мира, солнца, благополучия и понимания в семье. Я хочу пожелать вам улыбок в сердце и финансовых высот. Майским днем хочу поздравить всех защитников страны. Вы – надежда Казахстана, все красивые и умны. С праздником вас, славным парни, силой и успехов вам. С вашей помощью пусть только процветает Казахстан. Вы защитники, бойцы, вы страны и охрана. Поздравляю с праздником стражей Казахстана. Сил, здоровья вам, добра, неба только чистого. Радует страну пускай солнце лишь лучистое. В Казахстане майский день поздравлять мужчин не лень. Всем здоровья и добра защитите вы всегда. И спасете вы от бед, лучше вас на свете нет. Будьте сильными всегда, не болейте. С Днем Защитника Отечества мы парней поздравим бравых. Вы гордость, честь и сила родного Казахстана. Желаем, чтоб Родину надежно защищали. В степях под мирным небом тюльпаны расцветали. Желаю, чтоб отбор любым врагам был дан. Своими сыновьями гордился Казахстан. Бескрайние просторы Казахстана под вашей защитой сильны. Бьется сердце ваше неустанное, пусть будут мысли мудростью полны. Пусть солнце мирное согреет степи, и города, и реки, и холмы. Пусть будет Казахстан наш на планете цветущим государством без войны.